образование, доступное образование, курсы, кружки, чтобы дети наши тоже были образованными, сильными и так далее, шли много со временем. Обучаем детей живописи и так далее. Супер. Так, следующее направление. Обучаем многодетных мам компьютерной грамотности, обучаем, как открыть ЭЦП, АСП подавать и так далее. Во время карантина были очень большие проблемы. Вопросы задавали. У нас обучились на компьютере и будем обучать мамочек. Тоже неделю по 2 раза курсы. Болашағымыз біздің балаларымыз. Осы балалар үшін жасалған еңбектеріміз ақыры жемісті болсын. Барлық мүмкіндіктерді біз өз жағымыздан қолдауға әрдайым дайын боламыз. Сегодня выпала огромная честь присутствовать на открытии наших друзей образовательного центра «Білім ал». Мы проводим определенную совместную работу с данным фондом общественным. Они оказывают нам посильную помощь. В частности, у нас работа началась День защиты детей, когда вы нам оказали огромную помощь обучением детей из многодетных семей арабскому языку и английскому языку. Хотелось бы выразить большую благодарность общественному фонду Strong Mothers, который предоставили нам возможность посещать данные курсы. Сюда ходит моя дочь, она посещает английский язык. С первых дней я вижу хорошие результаты и вожу сюда своего сына. С первого дня он быстро включился в учебный процесс. Я очень рада, большое спасибо. Көп балалы анамын, 4 бала мектеп қабырғасында оқиды. Осы Strong Mothers қоғамдық қоры ашылып, білім алу орталығы ашылып, осы жерде менің 3 балам білім алып жатыр, ағылшын пәнінен. Балдарыма өте ұнайды, өзім ана есебінде компьютерлік сауаттығымды осы жерде тереңдетіп, біраз нәрсеге үйрендім, қол жеткіздім. Қоғамды ашқан, соған көмек берген әкімшілікке рахметімді айтамын, және осы қоғам мүшелері, қыздарға рахметімді айтамын. Еліміз көркейе берсін, осындай орталықтар көбейіп, балдарымыз білім алып, өзіміз осындай берейік. Білім алу оқу орталығында бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс жасаймын. Мен өте қуаныштымын осындай орталықтың ашылғанына. Бұл орталықта біз көп балалы аналардың балаларын оқытамыз, балаларды мектепке даярлаймыз. Осы оқу орталығының ашылғанына және де осы жерде жұмыс істеп жатқаныма өте қуаныштымын.